Тумаумен таныс жолдарының жұқпалы аурулары көктемде тағы да өршейді. Ал жұқпалы ауруға төтеп бере алмайтын осал топ балалар. Сырқаттанатындардың 70% солар. Санитар дәрігерлер тұрғындарды суық тисе, өз бетінше емделмей дәрігерге көрінуге шақырады. Өйткені ауру асқынса пневмония құрт ауруларына әкеп соғуы мүмкін. Өзін-өзі емдеумен айналыспау, егер сіз ауырып қалғансаңыз, мамандарға міндетті түрде көріну, науқас адаммен қатынасы болған жағдайда міндетті түрде маска кию, жиі жаңағы таза ауада серуендеу, жеке бас гигиенасын сақтау, келген кезде даладан және әжетханадан қолданған кезде, шыққанда кірген кезде, шыққан кезде қолды жуу, сабынмен жуу, иә, немесе спиртпен қолданған жаңағы дезинфекциялау, иә. Жыл басынан бері 4 бала вирусты гепатит инфекциясына шалдыққан. Барлық жағдайда да тазалық талаптары бұзылған. Мәселен, жем-жидекті жумай жеу, күнделікті тұтынған астың сапасының төмен болуы немесе жеке гигиенаның бұзылуы себеп болуы мүмкін. Мамандар әсіресе мектептер мен балабақшаларда күнделікті тазалық кезінде дезинфекция жасау міндетті екенін еске салады. 2 жағдайға өскен. 2017 жылдың қаңтар айында 2 жағдай тіркелген. Аурушандық екпе алмағандар арасында тіркеліп отыр. Ауруханада жатқан жоқ, бұл адамдардың бәрі амбулаторлық ем қабылдап жатыр. Өздерінің мекен жайына қатысты амбулаторлық ем алуда бүгінгі таңда. Эпидемиологиялық маусым басталғалы, яғни қазан айынан бері Ақтөбеде 2000-ға жуық адам жұқпалы респираторлы вирусты инфекциямен ауырған. Жартысынан көбі 14 жасқа дейінгі балалар. Былтырмен салыстырғанда аурушаңдық 1%-ға өсіп отыр. Көктемде тұмаудың А және Б вирусы белең алуы мүмкін. Балаларды қоғамдық жерлерге көп апармай, керісінше далада серуендеткен жөн. Мұрынның шырышты қабығына оксалин майын жағып, қолды күніне кем дегенде 5 рет сабындап жууға кеңес береді. Жанар Датқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік.